Саламатсыздар ма? Дәріс нөмірі 15. Android қосымшасын құру және оларды жариялау. Жоспар бойынша келесі сұрақтарға жауаптар қарастырамыз. Eclipse-те жоба құру, жобаның құрылымы, эмулятор, бағдарламаны іске қосу параметрлерін орнату, қосымшаны эмуляторда іске қосу. Әдебиеттер тізімі берілген дәрісіміз бойынша. Eclipse-те жоба құру үшін бірінші кезекте Eclipse бағдарламасын іске қосу керек. Экранда бағдарламаның бос терезесі пайда болады. Мына төменде көрсетіліп отырғандай бос терезе пайда болады. Енді осыдан кейін сіз өзіңіздің Android қосымшаңызды дайындауға кірісуге болады. Негізінде Eclipse-те Android қосымшасын дамытып, түрлі әрекеттер жасауға болады. Бірақ ол сіздің жұмысыңызды едәуір жеңілдететін бірқатар құралдарды ұсынады. Атап айтқан бұл Eclipse мәзіріне жаңа Android қосымшасын жасауға мүмкіндік беретін құралдар бар. Осыны қарастырайық. Android жобасын құру үшін келесі әрекеттерді орындау керек. Бірінші, Eclipse мәзірінен File New Project-ті таңдау керек. Суретте көрсетілген жаңа жоба диалогты терезесі пайда болады. Осыны жобаны автоматты түрде құруға арналған шеберді таңдауды сұрайды. Шеберді таңдау арқылы сіз одан әрі жасалынатын жобаның түрін анықтай аласыз. Келесі қадамда Android түйінін кеңейту керек. Одан кейін Android Project элементтерін бөліктеу үшін оны таңдап, келесі одан әрі батырмасын басу керек. Суретте көрсетілген жаңа Android жобасы диалогты терезесі белсенді болады. Яғни осы диалогты терезесі ашылады. New Android Project деді. Жаңа Android жоба терезесі ашылады. Жоба атауы өрісінде өзіңіз ат бересіз. Мысалы, Hello Android деп бірінші жобамызды атасақ болады. Бұл жобаның атауы өте маңызды параметр болып табылады. Ол Eclipse жұмыс кеңістігінде жобаны анықтайды. Жоба жасалғаннан кейін Eclipse жұмыс кеңістігі папкасында автомат түрде осы атаумен жоба бумасы құрылады. Мазмұнның астында жаңадан жобаны жұмыс кеңістігінде құру құсбелгісін қоясыз, яғни птичка дейміз, соны қойып, немесе өзінің ұсынған түрін таңдауға болады, қалдыруға болады. Әдепкіде орынды пайдалану құсбелгісін таңдаңыз. Мазмұн бөлімі файлдық жүйеге сақталынатын жобаның мазмұнын анықтайды. Мазмұн бұл Android қосымшасының кодтары бір бастап табылады. Жоба атауын енгізгеннен кейін Eclipse осы атаумен буманы құрады. Яғни осы бумада жобаның файлдары бір жерге жинақталып сақталады. Егер сіз жоба файлдарын жұмыс кеңістігінің бумасынан басқа жерде сақтағыңыз келсе, онда өзіңіздің таңдалып тұрған құсбелгісін алып тастау керек. Орналасу мәтін жолағы қол жетімді болады. Сол түймесін басу арқылы жоба файлдарын сақтайтын қалтаны, яғни буманы таңдап, сол жерге сақтауға болады. Келесі қадамда мақсатты құру алдында Android 2.2 құсбелгісін птичкасын орналастырып таңдаймыз. Мұны жасай отырып, сіз бағдарламалық жасақтама интерфейсін анықтай аласыз. Яғни үш жүзінде Java классының кітапханасын анықтайсыз деген сөз. Ол әзірленіп жатқан қосымшада пайдаланылады, қажет болады сол кезде. Сипаттар бөлімінде қолданба атауы өрісінде Hello Android атауын енгіземіз. Бұл Android даму ортасында қосымшаның атауы болып табылады. Ол қосымша орнатылғанда эмуляторда немесе физикалық құрылғыда қолданылады. Жоба мен өтінім атаулары бірдей болмауы керек. Бұл мысалда олар тек біздің
тез әрекет етуіміздің нәтижесінде бірдей болып тұр дегенмен екеуі екі түрлі атау беруіміз керек екеуіне. Пакет атау өрісіне com, WMS, Android, Hello, Android деген сөздер енгіземіз. Бұл, яғни Java болмасының атауы, басқа да атау енгізуілерімізге болады. Әрекетті құру өрісінде Many Activity деген енгіземіз. Әрекетті құру өрісі бағдарлама іске қосылған кезде басталатын әрекетті анықтайды. Шын мәнде бұл қосымшаның кіру нүктесі. Android операциялық жүйесі қосымшаны іске қосқанда бұл әрекет файл алдымен аталады. Дәстүр бойынша қосымшадағы алғашқы әрекет Main Activity нүкте Java деп аталады, яғни кеңемесі осы Java түрінде болады. Мен SDK версін өрісіне 8-ді енгіземіз. Осы кезде жаңа Android жобасы диалогтық терезесі суретте көрсетілгендей болу керек, яғни осындай түрге енеді. Мен SDK версін өрісі қосымшада жұмыс істей алатын минималды Android платформасының нұсқасын анықтайды. Негізінде бұл өрісті бос қалдыруға да болады. Бірақ дамы ортасында түзетуді аяқталғаннан кейін физикалық құрылғыда қате туралы хабарлама шығуы мүмкін, сондықтан орнатқаныңыз жөн болады. Дайын, яғни готовы дайын батырмасын басамыз. Сол кезде жасаған, сіз дайындап отырған жоба Eclipse-тің сол жақ тақтасындағы Package Explorer терезесінде пайда болады. Мысалы, біздің суретте көрініп отырғандай Hello Android деген жобамыз тұр, осы Package Explorer терезесінде көрініп тұр. Терезе Java Eclipse жалпы негізгі тереземіз болады. Eclipse бағдарламасын құрған Android жобасында бастапқыда жиналған екілік файлдар болмайды. Кейде оларды жасау үшін Eclipse бірнеше секунд қажет етеді. Бұл кезде жүйеде бір нәрсе дұрыс жұмыс жасамай отыр дегенді білдіреді. Сонымен қатар, сіз Eclipse-те келесі бөлімдерде қамтылған жоғары деңгейлі операциялар туралы біраз түсінік болу керек. Әрбір студентте оны түсіне білу керек. Аяқтау батырмасын басқан кезде Package Explorer ішінде Android Hello белгішесінде қызыл X белгішесі пайда болады. Ол шамамен 1 секундтан кейін жоғалады. Компьютердің жұмыс жасауына байланысты болады оның уақыты. Бұл Eclipse жұмыс кеңістігінде жобаның жұмыс жасау кеңістігінде қателіктер бар екендігін көрсетеді. Жаңа Android Project диалогтық терезесін пайдаланып жоба жасаған кезде сіз Build Target, яғни жинақ мақсаты, целевая платформа компиляция және Min SDK версия, минимальная версия SDK, SDK-ның ең минималды нұсқасын орнату керек. Android қосымшасының жұмыс істеуі компьютерде қалай жұмыс істейтінін көру үшін эмулятор құрып, оны конфигурациялау қажет. Eclipse жұмыс уақытында ол AVD, Android Virtual Device деп аталады. Эмулятор нақты құрылғы сияқты көрінеді және жұмыс жасайды осы негізде. Сондықтан сіз оны қолданбауыңызды тексеру үшін пайдалана аласыз. Сонымен қатар, оны кез келген Android нұсқасын имитациялайтындай етіп конфигурациялауға болады. Сізге компьютерге тиісті SDK нұсқасын жүктеп орнату керек. Эмулятор құру үшін келесі әрекеттерді орындау керек. Бірінші, Android, SDK және AVD менеджер диалогтық терезесін ашу керек. Ол үшін Eclipse құралдар тақтасында суретте көрсетілген батырманы басу керек. Төменгі стрелкада тұрған батырманы басу керек. Сол кезде ашылады. Суретте көрсетілгенде әзірге ешқандай эмулятор жоқ, бос болады. Эмулятор тізімі бос болады. Атау өрісіне 2-2 әдепкі, яғни кез келген атау енгізуіміз керек. Төменде Android виртуалды құрылғыларына арналған атау
конвенциясы талқыланады. Мақсат ашылмалы тізімнен осы Android-дегі API Level 8-ді таңдау керек, 8-ші деңгейді таңдаймыз. CD карта бөлімінде барлық өрістерді бос қалдыру керек. Бұл мысалда CD картасы қолданылмайды. Егер сіз имитацияланған CD картасын орнатсаңыз, онда бұл жерде жергілікті файл жүйеде белгіленген өлшемде файл жасалынады, мегабайт түрінде болсын, басқа бір өлшемде болсын. Сонда қосымша эмуляторда жұмыс істеген кез келген жұмыс істеу кезіндегі виртуалды SD картаның ақпаратты сақтай алады. HVGA мәтін скин бөліміндегі кірістірілген ашылмалы төгілмелі тізімінен таңдау керек. Аппараттық бөлімде әдепкі мәндерді қалдырамыз, яғни өзі қандай мәндер ұсынды, сол күнде өзгерсіз қалдыру керек. Бұл бөлімде акселометр, GSM модем, GPS қабылдағыш, кіріктірілген фото немесе видео камера тағы басқа модельдеулерді орнастыруға болады. Бұл құрылғы сіздің бірінші қолданбаңыз қажет емес. Create AVD батырмасын басып, эмулятор тізімінде Android SDK және AVD Manager диалог терезесінің пайда болу керек. Android SDK және AVD Manager диалог терезесін жабамыз. Міне осы түрдегі терезе болады және оны жабамыз. Өзгерістерден кейін. Эмуляторды жасағаннан кейін сізде келесі хабарлама, қате туралы хабарлама шығады. Шығу мүмкін. Android сіз үшін, яғни класс үйлесімділігі 5.0 орнатылған болу керек. Project Pro PTS-ді түзетіп, 5.0 деңгейдегі үйлесімділік қажет болады. Жоба қасиеттерін түзетуіміз керек. Бұл жағдайда Eclipse ішіндегі жобаны тінтуірдің оң жағын басып, контекстік мәзірден Android Tool Fix Project Properties дегенді таңдаймыз. Android Fix жобасының қасиеттері Eclipse қатені автомат түрде ешқандай терезені ашпайық, түзетеді және ешқандай қосымша ақпараттар сұрамайды. Біз сіздің қосымшаңызды түпкілікті іске қосатын нүктеге жеткіздік. Бұдан, бірақ бұл үшін алдымен Eclipse бағдарламасында нені және қалай іске қосқыңыз келетін айту керек. Іске қосудың конфигурациясы, жобаны іске қосылатын әрекетті, қосымша іске қосылатын эмуляторды және басқа да бір қатар іске қосу параметрлерін көрсетеді. Оның бәрін бір рет орнату керек. Содан кейін ADT қондырмасы әр іске қосу кезінде барлық қажетті әрекеттерді автоматты түрде орындап отырады. ADT қондырмасы іске қосу конфигурациясының екі нұсқасын ұсынады. Біріншісі ол орындалу конфигурациясы. Қосымшаны берілген құрылғыда іске қолданылады. Android қосымшасын іске әзірлеу кезінде бұл конфигурация барлық уақытта қолданылады. Екіншісі бұл жөндеуді конфигурациялау. Бұл берілген құрылғыда жұмыс істейтін қосымшаны жөндеу үшін қолданылатын түрі нұсқасы. Жоба Android қосымшасы ретінде Run таңдау арқылы іске қосқан кезде ADT қондырмасы автоматты түрде New Configuration деп аталатын іске қосу конфигурациясын жасайды. Бұл міндетті түрде дұрыс емес, өткені Eclipse нені және қалай бастағыңыз келетін болжай алмауы мүмкін. Егер сіз сәтті орындап, сәттілікке қол жеткізіп бағдарлама іске қосыла бастаса, бұнда Run таңдағаннан кейін қолданылатын болады. Әйтпесе, сіз іске қосу конфигурациясын қолмен де орнатуға жіберуге болады. Біз эмулятор құрдық және оның қосымша іске қосу параметрлерін конфигурациялау туралы айтып кеткен болатынбыз. Енді эмуляторды қосымша эмуляторда қосымшаны іске қосу туралы айтуға
айту керек, осыған тоқталамыз. Қосымшаны іске қосу өте оңай жүзеге асырылады. Ол үшін Run командасын таңдаймыз, немесе Ctrl+F11 пернелер комбинациясын қолдануға болады. Сіздің нұсқауларыңыз бойынша ADT қондырмасы сіз бұрын жасаған эмуляторды іске қосады. Қосымшаны құрастырады және оны эмуляторға орналастырады. Егер іске қосу конфигурациясы болмаса, мысалы, сіз оны жасауды ұмытып кетсеңіз, осындай жағдайлар болатын болса, суретте көрсетілген басқаша іске қосу диалогтық терезесі ашылады. Run Asia қалай басқа түрде орындауға болатындығы. Ондағы Android қосымшасын таңдап, Android application, соны таңдағаннан кейін іске қосу конфигурациясы автомат түрде жасалады. Android application таңдайсыз, сосын OK батырмасын басқаннан кейін ол іске асады. Егер сіз example configuration-ды іске қосу конфигурациясын жоғарыдағы сипаттағандай құрсаңыз, онда осы терезедегідей эмулятор жүктеледі. Эмулятор іске қосылған кезде бірнеше іске қосу экрандары бірінен соң бірі шығады, ашылады. Бірінші эмулятор экраны компьютер экранының жүктеу уақытының жартысына жоғын алады. Екінші жүктеу экранда Android логотипі болады. Пайдаланушы мобильді құрылғының экранында қосқаннан кейін жүктеген кезде оның логотипі көрінеді. Дегенмен кейбір мобильді құрылғылар өндіруші өздерінің логотиптерінде орната алады. Үшінші соңғы жүктеу экран толығымен жүктеледі үшінші қадамда. Яғни біз эмуляторды көрсетеді. Суретте көріп отырғанда екі бөліктен тұратын біздің негізгі тереземіз. Эмулятор жүктеуді аяқтаған кезде әдепкі бойынша ол құттаған басты экран көрсетіледі. Ұялы телефонда экранды құттау пайдалы қауіпсіздік құралы болып табылады. Бірақ компьютер экранда эмуляторды құлыптаудың, блокировкалаудың қажеті жоқ. Тек эмуляторды жасаушылар эмуляторға қол сұқпас үшін осы блокировканы, құлыптауды қосқан болатын. Оны оңға солға жылжытып ашып жауып жабуға мүмкіндік бар. Бұл қосымшаны жөндеу мақсатында эмулятор нақты құрылғы сияқты жұмыс істеу үшін қажет. Негізгі экран құлпын ашу үшін құлпты көрсететін құлп белгішесін оңға қарай сүйрейміз деп. Оңды сол сүйріп қарауға болады. Экранның оң жағында тінтөр түймесін жіберіп, сүйреген белгішені жасыл түске боялады. Сонда ол блокировка дейін құлпталудан ажыратылады деген сөз. Құлыпты ашқаннан кейінгі негізгі экран суретте көрсетіледі. Мен көріп отырғанда осы негізгі экранымыз көрсетіледі. Яғни бұнда Hello Android қосымшасын іске қосу қосу үшін қосымшалар тізімін көрсету керек. Ол үшін суретте көрсетілген батырманы басып, бағдарламалар тізімінде Android белгішесін таңдау керек. Қолданба іске қосылып, суретте көрсетілген жазуды экранда көрсетеді, яғни осы экранымыз пайда болса, онда біздің істеген іс-әрекеттеріміз дұрыс болғаны. Егер сіз бұғаттан, яғни блокировкадан, құлыптан босатқаннан кейін сәл күте тұру керек. Онда қосымшаның белгішесін баспай, бағдарлама өздігінен басталады. Өйткені Run командасы ағымдағы жобаны іске қосуға мәжбүр болады, өзі автомат түрде іске қосады. Қолданбалар тізімі пайдалы, егер сіз басқа қолданбаларға өтіп, содан кейін Hello Android бағдарламасына оралғыңыз келсе, осы тиімді болады. Немесе автомат түрде орындау жүзеге асырылады. Егер эмуляторды іске қосқаннан кейін экран құлпы ашылмаған болса, онда ADT қондырмасы қосымшаны іске қоспайды. Сондықтан оның жаңағы біздің блокировкамыздың бұғатымыздың ашылып ашылмағандығына мән беруіміз керек. Егер Eclipse жұмыс кеңістігіне өтіп қайтадан іске қосу, яғни Run
командаларын таңдау керек бұндай жағдай болатын болса, бағдарлама эмуляторға қайта оралып, орындала бастайды. Осы кезде жасалған барлық әрекеттер Eclipse жұмыс кеңістігінде консул қорытындысын шапсырмасының беті о, мені тұр, суретті көріп отқандай вкладка консул, осы консул жапсырмасынан көруге болады. Консул жапсырмасында бағдарламаның күйін кез келген уақытта эмулятор орналастырған кезде байқауға болады. Мысалға, міне төменде соның коды көрініп тұр. Сол консул бетінде орналасқан негізгі код мәтіні берілген. Консул жапсырмасындағы қосымшаны қолдану процесі туралы ақпараттар береді. Жазбаларды қарау арқылы сіз әрекет қашан басталғандығын және қосымша қандай құрылғыда қолданылғандығын, қолданба орналастырылатын және басқа да көптеген ақпараттарды осы міне кодымыздан алуға болады. Сонымен танысуға болады. Бұның барлығы жаңа консул деген жапсырма бетіндегі кодта беріліп отыр. ADT қондырмасы main activity іске қосылмағандықтан ол іске қосылмайды деп ескерту береді, ескертеді. Әрекет белсенді болғандықтан қондырма оны Android электрон экранындағы алдыңғы жағында көрсетіліп, пайдаланушының оны көруіне себеп береді. Сонымен сіз өзіңіздің алғашқы қосымшаңызды Eclipse ортасында жасадыңыз, иә? Бұл көрттің бір жолын жазбай-ақ, өте қарапайым түрде, тек қана өзіміз баптаулар жасап, орындап шықтық. ADQ қондырғасы Java немесе басқа да жоба құрылымы туралы ештеңе білмей айтын қарапайым адамдар үшін қарапайым қосымша жылыны жылдам құруға мүмкіндік береді. Яғни программалауды білмейтін адамдарды осы әрекеттерді жасап, қосымша құрып шығуға мүмкіндік бар, бірақ бұл қосымшамыз өте қарапайым болады. Яғни өзінің ұсынған құралдарын баптау арқылы осы қарапайым қосымшаны құруға болады. Бірақ неғұрлым күрделі қосымшаны құру үшін жаңа Android Project диалогтық терезесінің көмегімен жасалған жоба құрылымын түсіну керек. Ол қалай жасалды, не қандай бөліктерден тұратындығын білуіміз керек. Бұдан былай, яғни күрделі қосымшаларды құру үшін осы жобаның файлдарымен жұмыс жасауға тура келеді. Және ол жаңағы кодтың Java тілінде кодтың жазылуы, Java тілін меңгеру керек, яғни программистте арнайы программалау қабілеті болу керек күрделі мобильді қосымшалар құру үшін. Бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылау сұрақтары, келесі сұрақтарға жауап беру керек. Eclipse-де жоба құру кезеңдері, жобаның құрылымы қандай болады, эмулятор деген не нәрсе, бағдарламаны іске қосу параметрлерін қалай орнатуға болады, қосымшаны эмуляторда қалай іске қосуға болады, қолданба бумаларында нелер орналасады, не үшін қажет, қолдау көрсетілетін ресурстардың түрлері қандай. Назарларыңызға рахмет, осымен біздің дәрісіміз аяқталды. Сау саламатта болыңыздар.